Облыс орталығында жаңа үлгідегі автобус паркі ел игілігіне берілді. Жоба облыстық бюджет есебінен жүзеге асырылды. Алып кешенің ашылу салтанатына облыс әкімі Қырымбек Көшербаев қатысып, көпшіліктің қуанышына ортақтасты. Жаңадан ашылған автобус паркінің алаңы 5 гектар аумақты құрайды. Мұнда техникалық қызмет көрсету орталығы, көлік жуу алаңы және 200 автобусқа арналған автотұрақ қарастырылған. Сондай-ақ парк аумағында жанармай құю бекеті де жұмыс істейді. Мамандардың айтуынша, заманауи үлгідегі мұндай автобус паркі еліміз бойынша тек Астана, Алматы қалаларында бар дейді. Алып автокешеннің құрылысына 2 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалған. Заманауи техникалық құрал жабдықтармен қамтылған паркте автобустарды күтіп ұстауға барлық жағдай жасалған. Нысанды аралап мүмкіндігімен танысқан аймақ басшысы жаңа автобус паркінің сапасына оң бағасын беріп, қуанышты жаңалығымен бөлісті. Алдағы уақытта қалашылық жолаушылар тасымалына жаңадан 150 автобус алынбақ. Осы қуанышты сәтте сіздерге айтайын, облыс бюджеттен қаржы бөлдім. Орта сыйымдылықтағы 150 жаңа автобустар сатып алып, билетті жүйе толыққанды енгізуге қолдау жасалатынын мәлімдеймін. Өз қызметтерін адал да сапалы орындауы үлкен жауапкершілік деп есептейміз. Әрине, таң бозара жұмысқа келіп, таң қараған сәткеден тынымсыз тірлік жасау оңай шаруа емес. Дегенмен қала тұрғындары мен қонақтарының сұранысы, талабы мен тілегіне сай еңбек ету сіздердің абыройлы міндеттеріңіз, елдің аманаты. Автобус паркінің тағы бір ерекшелігі енді қоғамдық көліктер техникалық байқаудан осында өтетін болады. Сондай-ақ жабық цехта бір мезетте 11 автобусты жөндеуге мүмкіндік бар. Бұндай заманауи үлгідегі менің өзімнің жаңа мен қалалардың барлығын аралап көрдім осы республикамызда. Бұндай мен Астанада көрдім, Алматыда көрдім және Шымкент қаласында көрдім. Бірақ Шымкент қаласындағы да дәл бұндай емес. Негізі аналогы бұл Астана мен Алматы қалаларында және біздің Қызылорда осы автопарк пайдалануға беріліп тұр. Тағы да қазіргі Қызылорда автобус паркінде 5 бағыт бар. Мынаған тағы да 150 автобус келсе, қосымшама біз тағы да 8 бағытты аламыз ба деп отырмыз. Мына оның барлығы мына қала халқына, қала тұрғындарына, мектеп оқушыларына өте ыңғайлы болады. Қазіргі таңда Қызылорда автобус паркі серіктестігі 400 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Олардың басым бөлігі көлік жүргізушілері мен кондукторлар. Оған қосымша білікті техникалық шеберлер алынды. Қуанышқа ортақтаса келген сала ардагерлері автопарктің мүмкіндігі мол екенін айтады. Бұл соңғы 50-60 жылда біздің Қызылорда өңірінде бірінші рет осы автобус паркі ашылып отыр. Ашылғанда бұл жайбай автобус паркі емес, осы республикамыздың ішіндегі ең алдыңғы қатарлы барлық техникалық жағдаймен жабдықталған үлкен автобус. Бұл біздің жүргізушілеріміз үшін үлкен бақыт. Біздердің кезімізде мұндай бақытты біз армандайтын тұғынбыз. Қазір осы автобусты жер жаңағы территориясының бәрі түгел асфальттанған, ремонттайтын жердің бәрі түгел жылыла, барлық жағдайлардың бәрі жасалынған. Осылайша жергілікті билік тарапынан қоғамдық көлік қатынасын ілгерілетуге барынша жағдай жасалып жатыр. Ендігі жерде автобус паркінің ұжымына қызылордалықтардың көңілінен шығатындай сапалы қызмет көрсету міндеті тұр. Әділбек Жахан, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.